Құрметті студенттер, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы дискриминант. Яғни дискриминанттың формуласы b квадрат минус 4ac. Сонымен келесі есепке назар аударайық. Келесі есеп 4856 көбейтілген 5848, оның квадраты 8856 қосылған 5856 бөлінген 5848, оның квадраты 8856 қосылған 58, оның квадраты 8856 қосылған 5856 бөлінген 6858 қосылған 20856, оны бөлеміз 20848-ге, оны азайтамыз еще тағы 20856. Түсіндіңдер ме балалар? Иә, түсіндік. Иә, аха. Жақсы, соңыз. Ал құрметті студенттер, сіздердің бүгінгі соғың сабақтарын сонда кешкі 6-ға шейін жіберіңдер. Ал жақсы, сау болыңыздар. Біз офлайн оқуды Сағындық.